Ақтөбеде кезден жасалған бұйымдарға қызығушылық артқан. Ата-бабаларымыз ұсынған тұрмыстық заттардан бөлек кезден түрлі картиналар жасайтын шеберлер көбейіпті. Әр шебердің өз қолтаңбасы бар. Ақтөбелік суретші Елена Құрманалина сүйікті ісін өзгелерге де үйретуде. Әсіресе жастарды баулып, ұлттық өнерді дамытуға үлес қосып жүр. Ол Наурыз мейрамына орай арнайы шеберлік сағаттарын өткізді. Ирина Құрманалина өнер мұражайына жиі бас сұғады. Осы жерде біраз еңбегі тұр. Айтуынша, ата-бабаларымыз киіздің қасиетін өте жоғары бағалаған. Киіз баспанасын жылтқан, кер киімімен төсенші болған. Суретші өз туындыларын киізбен безендіреді. Құрғақ жүннен басылған киіз картинаға көлем береді дейді. Ирина ойы өрнекпен оның түсіне де көп мән береді. Замечательно совершенно. Техника. Өте керемет техника, дәстүрлі ұлттық өнермен заманауи қолданбалы өнерді ұштастырады. Нәтижесінде әдемі, көз тартарлық дүниелер жасалады. Кейде өзінің күткенінен де артық болып жатады. Ал келесі бір шебер киізден домбыраның үнін естеймін. Дархан даланың, көк шөптің иісін сезінемін дейді. Тарих пәнінің мұғалімі Ләйла Байғанова бұл іспен бір жылдан бері айналысады. Ұлттық нақыштағы бұйымдарды ұлы Ерланмен бірге жасайды. Ол болса экономист. Алайда анасы қалаған кәсіпті ұлы да серік етіпті. Многому учусь у мамы. Анамнан көп нәрсе үйреніп жүрмін. Әсіресе бұйымдарды безендіру жағын жақсы меңгергім келеді. Күйіз үйлер, кәдесыйлар, қобдишалар мен тұмалар жасаймыз. Анам барынша үйретіп, баулып жүр. Гуманитарлық колледжде мәдениеттану сабақтарынан, тарих сабақтарынан сабақ бердім. Сондықтан менің қазіргі кәсібім өте сол алғашқы немен тығыз байланысты. Мен өте қызықтырады ұлттық ой өрнектер әдемі, сондықтан қазір қажет, қазір қайтадан оралып жатырмыз өзіміздің нелерімізге, тарихымызға. 30 жылдық тәжірибесі бар ұстаз Ләйла Байғанова ұлттық өнерді жандандыру керек дейді. Ұрпақтан ұрпаққа жеткізіп, дамытсақ қана жойылмайтынын айтады. Қазір жай қызығушылықтан басталған бұл істі отбасылық кәсіпке айналдырмақ. Ұлттық кәдесыйлар дүкенін ашуды ойлап жүр. Ақсәуле Байменшина, Александр Степаненко, Айбек Даутов, Ақтөбе.